Құрметті студенттер, саламатсыздар. Біз жалпылама бұның алдындағы лекцияларда саясаттануға байланысты бір кіріспе жасадық, солай емес пе? Саясаттың негізі түп тамыры қайдан шыққан, ежелгі Грециямен байланыстырдық, солай емес? Одан бөлек Аристотельді не дедік? Аристотель саясатты не деп айтқан еді? Полис туралы ғылым. Бұл жерде мынаны түсіну керек, құрметті студенттер, яғни мынау полис деген негізі сөз, бұл ежелгі Грециядан шыққан. Полис қандай мағынаны білдіреді? Полис негізі, енді оригинал тілден аударатын болса, қала деген мағына білдіреді. Бірақ енді ол дәуірдегі қалалар қазір неге айналған? Қысқаша жазайық, мемлекетке айналған. Яғни сол дәуірдегі, егер мысалға ежелгі Грециядағы ғалымдардың саясат дегеніміз не деген сұрақты егер қазіргі заманға мысалға байланыстырып айтатын болсақ, бұл не деген сөз? Мемлекет туралы ғылым. Бірақ қандай мемлекет? Жерде мемлекет деген кезде, құрметті студенттер, мемлекеттің өзінің белгілі бір ұғымы бар. Мемлекет дегеніміз, біз мемлекетті қалай түсінеміз? Біріншіден, белгілі бір шекара аумағы бар, солай емес пе? Ол мемлекеттің ішінде белгілі бір тұрғындары бар. Сол тұрғындарды белгілі бір жүйемен басқарушы таптар мен топтар бар. Демек, біздің сабағымыз енді мемлекетпен тығыз байланысты болғандықтан, бұл мемлекеттің ішінде не бар? Басқару жүйесі бар. Бұл мемлекетті дамытып атқан белгілі бір топ пен тап бар ма? Қоғамды басқарып атқан топ пен тап бар ма? Бар. Біз олардың бәрін неге негіздедік? Басқару жүйесіне негіздедік. Яғни түптеп келгенде жалпы саясат басқару жүйесімен байланысты, қандай басқару жүйесімен? Мемлекеттік басқару жүйесімен тығыз байланысты екеуі. Енді басқару жүйесінде біз сендермен жалпы бұның алдында, енді қысқаша мен мазмұндап өтейін. Біз бүгінгі сабағымызда саяси жүйе деген тақырыпты өтеміз. Мен бұның алдындағы сабақтарда бәрін айтқан. Біздің сабағымыз басқару жүйесімен тығыз байланысты болғандықтан, басқару жүйесінде, яғни көпшілікті, қоғамды басқарып атқан не? Аз ғана топ пен тап дедік, Біз ол аз ғана топ пен тапты не дедік? Енді мынаны айта кетейік, құрметті студенттер, бәлкім бұны неге жазып қоясыңдар, жақшаның ішіне. Бұл басқару жүйесі тікелей немен тығыз байланысты? Билікпен. Ал билік дегеніміз не деген? Ұғымға біз қалай жауап бердік? Билік деген ұғым, құрметті студенттер, мынау саясат ғылымында, саясаттану ғылымында Ганс Моргентау деген ғалым бар. Өте танымал ғалым. Американ ғалымы, өзі саясатты, халықаралық саясатты зерттеген, билік құбылысын зерттеген ғалым. Ол мысалға билікті қалай түсіндіреді? Билік дегеніміз не дейді? И оған қысқаша былай жауап береді. Control over the action of human being. Енді ағылшынша айтып отырмыз, себебі саясаттану ғылымына, ғылым тұрғысынан, білім тұрғысынан ең көп үлес қосқан көбінесе американдық және ағылшын ғалымдары. Мысалға, билікті control over the action of human being. Яғни, енді мағынасын түсініп атқан шығарсыңдар, белгілі бір тұлғалардың іс-әрекеттерін бақылауға алу, бақылай білу несі болып табылады? Күші болып табылады. Егер бір тұлға, екінші бір тұлғаның іс-әрекеттерін бақылайтындай бір күшке ие болатын болса, біз оны не дейміз? Оның үстінде билігі бар дейміз.
Енді басқару жүйесі деп жатырмыз. Басқару жүйесіні біз билікпен тығыз байланыстырдық. Мысалға, мемлекетті басқарып жатқан белгілі бір тап пен топ көпшіліктің іс әрекетін не қылады? Бақылауға ала білетін күшке ие. Мысалға, делік бір заң шығады. Заңға қоғамның барлық тұлғалары не қылу керек? Бас ию керек. Солай емес пе? Қарсы шығуға мүмкіншілік жоқ. Өйткені неге? Мемлекет, яғни мемлекеттік билік, мемлекетті басқарушы топ Аристотельдің пікірін негізге ала отырып, яғни Аристотель не деген? Өзінің негізі көптеген ғылыми еңбектерінде саясат кімнің мүддесіне жұмыс жасау керек деген, яғни басқарушы топ кімнің мүддесін алға тартып көпшілікті басқару керек деген? Қоғамның мүддесін. Мысалға, егер мемлекеттің ішінде бір заң шығып жатса, ол заң кімнің мүддесіне жұмыс жасайды? Қоғамның мүддесіне жасайды. Ал қоғамның мүддесі, қоғам нені талап етеді? Қоғам тұрақтылықты талап етеді. Қоғам өзінің дамуын талап етеді. Демек, яғни басқарушы топ қоғам ішіндегі, енді көптеген таптар мен топтар бар. Ол таптар мен топтарды не қылады? Белгілі бір деңгейде бақылауға алады. Кімнің мүддесіне? Қоғамның мүддесіне. Яғни біз бұның алдында басқару жүйесін жазғанда біз екіге бөлдік, элита мен контур элиталар. Яғни бұл элита мен контур элиталар негізі қоғам ішінде белгілі бір ықпалға, белгілі бір күшке, қоғамның ішіндегі басқа да топтар мен таптарды бақылай алатын күшке ие кімдер болып табылады? Тұлғалар немесе таптар мен топтар болып табылады. Сондықтан біздің енді сабағымыз жалпы саясаттану. Бұл мемлекет, мысалға кілт сөздер дейді ғой, keywords. Егер кілт сөздер тұрғысынан алып қарайтын болсақ, саясаттың ең негізгі кілт сөзіне басқару, билік, мемлекет, элита және контур элита. Осы тақырыптарды негізі түсінбей, саясаттың ішіндегі құбылысты түсіну мүмкін емес. Одан бөлек, құрметті студенттер, біз бұның алдында тағы мынандай бір терминологияларды сендермен өткен болатынбыз. Яғни оларды да қысқаша айтып өтейік. Domestic, foreign, hard and soft, яғни аудармасы ішкі, сыртқы, халықаралық. Жерге мынау foreignға қысқаша халықаралық деп қояйық, international relations, hard and soft деген. Яғни қатты және жұмсақ күш. Бұларға да қысқаша бір ұғым ретінде атап өтейік, өйткені біздің бұдан кейінгі сабақтарымыз бұлармен де тығыз байланысты. Біз жаңағына жалпы мынау саясатты басқару жүйесімен тығыз байланысты зерттеген кезде біз көбінесе нені басымдыққа аламыз? Ішкі саясатты. Яғни domestic деген бұл policy деп айтайық былай. Policy дегеніміз. Полис деген сөзден келеді, саясат. Ішкі саясат және сыртқы саясат дедік. Енді ішкі саясатта ең негізгі субъект ретінде біз не дедік? Элиталар мен контур элиталар басымдыққа ие дедік. Себебі басқару жүйесі көбінесе мемлекеттің ішінде кімнің қолында көбінесе өзгереді? Элита мен контур элиталар. Мысалы, қазір элиталар мемлекетті басқарып жатса, белгілі бір уақыттан кейін сайлау жүйесі өтеді. Сайлау жүйесінен кейін олардың орнын кім басады? Контур элиталар басады. Яғни билік осылардың арасында, екі топ арасында не қылады? Әрдайым өзгеріп отырады. Бұл немен тығыз байланысты? Ішкі саясатпен. Бұдан бөлек әрине сыртқы саясат бар. Сыртқы саясатта біз не дедік? Дәл осындай. Яғни басқару жүйесімен, билікпен, мемлекетпен тығыз байланысты, бірақ бұлардың бәрі қай жерде орын алып жатыр? Бір мемлекеттің сыртында. Мысалға,
делік, мысалы, Қазақстан Республикасын алайық. Біздің шекарамыз белгілі ғой, белгілі. Енді, мысалға, біз саясаттану ретінде ішкі саясатты зерттейтін болсақ, Қазақстан Республикасы. Біз Қазақстан Республикасының ішінде кімдерді басымдыққа аламыз? Элиталарды және контр-элиталарды. Енді бұл жерде бір сұрақ туындайды. Элиталар мен контр-элиталар. Бұны, мысалға, қалай түсінесіңдер? Мысалы, элита, контр-элита. Былай деп айтайықшы, элиталар мемлекеттің ішінде қай жерде шоғырланған, контр-элиталар мемлекеттің ішінде қай жерде шоғырланған. Былай да, құрметті студенттер, бұны айтып жатқан себебім, билік басқару бар жерде міндетті түрде шешім қабылдайтын белгілі бір биліктің шоғырланған орталығы болады. Бұл кез келген мекемеде солай. Мысалға, бір фирманың ішінде, бір фирманы алайық, мысал ретінде, фирманың ішінде фирманың дамуына қатысты, фирманың өсіп өнуіне қатысты, фирманың одан да көп табыс табуына қатысты шешім қабылдап жатқан белгілі бір не бар? Орталық бар. Солай емес пе? Кез келген мекемеде. Университеттерде де сондай. Университеттерде де университетті алға дамытып, өсіріп өндіру үшін университеттің дамуына қатысты қабылданып жатқан белгілі бір не бар? Биліктің шоғырланған орталығы бар. Кор дейді да бұны, орталық. Енді жалпылама, мысалға, мынау элиталардың шоғырланған орталығы қай жерде? Контр элиталардың шоғырланған орталығы қай жерде? Бұлай түсіндірейікші, мысалға. Қазіргі таңда, мысалға, мынау кабинетті алайық. Бұл кабинетте бәріміз. Делік, мысалы, осы кабинетте, мысалға, қазіргі таңда сендер жақсы түсіну үшін мен просто түсіндіріп жатырмын. Мысалға, элиталық тап кім болып табылады? Мысалға, неге? Өйткені қазіргі таңда менің белгілі бір уақыт не бар? Билігім бар. Енді биліктің шоғырланған орталығы қай жерде? Жақсы. Енді мен неге оны айтып жатырмын, құрметті студенттер? Өйткені бүгінгі біздің лекциямыз осы екінші тақырыппен тығыз байланысты. Яғни мен айттым ғой, біздің барлық сабағымыз немен тығыз байланысты болады? Билік, элита, контр-элита. Енді бұлардың бір жағынан билік үшін күрес, екінші жағынан қоғамға ықпал ету білу тұрғысынан шоғырланған белгілі бір құрылымдары, орталықтары бар. Бір сөзбен айтқанда, билік үшін күресіп жатқан белгілі бір не бар? Алаң бар. Біз бүгін сол алаңды қысқаша сендермен қарастыратын боламыз. Жақсы ма? Біз ол алаңды бір сөзбен егер айтатын болсақ, не деп айтамыз? Саяси жүйе. Яғни қазір мен оны түсіндіремін сендерге. Енді әрине саяси жүйе дегеніміз не? Бұл жүйенің негізгі элементтері кімдер? Қысқаша айтамыз. Бірақ сендер жақсы түсіну үшін мынаны ұғынуларың керек. Негізі қоғам ішінде басқаруға, билікке негізделген күрес ненің ішінде жүзеге асып жатыр? Осы саяси жүйенің ішінде жүзеге асып жатыр. Біз жаңағына бір мәселені айттық. Сыртқы саясат дедік. Мысалға біз Қазақстан Республикасына мысал беретін болсақ, Қазақстан ішкі саясаты ол белгілі, біздің территориямыз. Яғни белгілі бір территорияның аумағының ішінде ғана жүргізіліп жатқан басқаруға, билікке, элита және контр-элитаға негізделген білім. Бірақ, мысалға, Қазақстан Республикасының басқа да елдермен байланыстары бар ма? Шекарадан тысқары байланыстар, билік, басқаруға, ықпалға негізделген қарым-қатынастардың барлығы саясаттануда ненің аясында зерттеледі? Сыртқы саясат. Біз енді бұл сабақта, саясаттану сабағымызда көбінесе әрине мынау ішкі саясатқа басымдық береміз.
сыртқы саясатқа байланысты 1-2 лекция өтеміз әрине, бірақ басымдық ішкі саясат болады. Демек біздің көбінесе тақырыптарымыз ішкі саясатпен тығыз байланысты бола береді. Жалғастыра берейік. Мысалға, енді біздің солтүстігімізде Ресей, Қытай, мысалға Түркменстан, Өзбекстан, Қырғызстан сияқты елдер бар, Бұл елдермен барлығымен Қазақстан несі бар? Байланысы бар. Енді бұл байланыстарды сіздер ішкі саясат тұрғысынан зерттемейсіздер, халықаралық немесе сыртқы саясат тұрғысынан зерттейміз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз мынау саяси жүйе дедік. Жаңағына бір сұрақ қойдым мен. Мысалға, элиталардың және контур элиталардың шоғырланған орталығы. Бұл жүйеде қай жерде? Бірінші жүйені анықтап алайық. Саяси жүйе дегеніміз не? Саясаттану ғылымында, құрметті студенттер, Дэвид Истон деген ғалым бар. Біз енді әр сабағымызда саясаттану ғалымдарына сілтеме жасаймыз. Дэвид Истон деген ғалым нені зерттеген? Саяси жүйені зерттеген. Яғни қоғам ішіндегі ықпалды, белгілі бір күшке ие таптардың шоғырланған орталығы және бұл орталықтың қоғаммен байланысын зерттеген. Мысалға, бұл жерде біз саяси жүйені түсініп білу үшін, құрметті студенттер, бірінші былай елестетіндерді негізі басқаруға қатысты шешім қабылдайтын тұлғалар мен таптар өте аз топ болып табылады. Мысалға, бір сөз бар саясаттануда. Көпшілікті аз ғана тұлғалар не қылады дейді? Басқарады. Мысалға, элиталық топқа бәріміз, мысалға, өшерде бізді қоғамның бір мүшесіміз, өшерде мысалға біз қазіргі таңда элиталық тапқа жатамыз ба? Жатпаймыз. Неге? Өйткені олар аз ғана топ пен тап. Олардың негізгі басқа да топ пен таптардан айырмашылығын немен біз өлшейміз? Ықпалымен, дұрыс па? Білім ғылыммен, танымалдығымен қоғамда өлшенеді. Енді бұл, қараңдар, саяси жүйені біз енді қоғаммен салыстырмалы түрде алып қарайтын болсақ, бұның алдында да мен бұған қатысты сендерге материалдар жібергем. Дэвид Истон айтады, жүйені зерттеген кезде жүйенің бір ішкі құрылымы болады және сыртқы құрылымы болады дейді. Яғни, былай қарайық, сендер жақсылап түсіну үшін мен бүйтіп сызып қойшы. Мынаны ішкі құрылым деп қабылдаңдар, мына жерді сыртқы деп қабылдаңдар. Яғни, жерде сыртқы деп атқанымыз, сыртқы дегеніміз ол не? Қоғам, көпшілік. Мысалға, бір қоғамның ішінде, мысалға, билікке келгісі келген, немесе билік үшін күрескісі келгендер қоғамнан қайда кіреді? Мынау ішкі жүйеге кіру керек. Себебі басқару жүйесіне қатысты, билік үшін жүйеге қатысты күрестердің бәрі қайда жүзеге асып жатыр? Ішкі жүйеде. Біз бұны не дейміз? Саяси жүйе дейміз. Енді бұл саяси жүйенің ішінде элита қайда топтасқан? Контур элита қайда топтасқан? Деген сұрақ туындауы мүмкін. Ол сұрақты жауап беру үшін саяси жүйенің ішіндегі негізгі құрылымдарды біз жақсы білуіміз керек. Мысалға не? Саяси жүйенің, жүйе дегенімізді түсініп отырсыңдар ғой, жүйе дегеніміз тұрақты қарым-қатынасқа ие белгілі бір элементтерден тұратын құрылым. Солай емес пе? Жүйе. Енді бұл жүйенің элементтері не болуы мүмкін? Бірінші, ең маңызды, бұлай жүйенің ең маңызды құрамдас бөлігі деп айтайық. Ең маңызды құрамдас бөлігі ол, мен енді бұлай үлкен әріптермен жазып қояйын. М дегеніміз ол мемлекет.
Мен қазір айтам қай жерде шоғырланған. Одан бөлек құрамдас бөлігі. СП дейміз, саяси партиялар. Құрамдас бөлігі. ХБ дейміз, қоғамдық бірлестіктер. Құрамдас бөлігі қаржы топтары. Яғни осы ең негізгі жүйенің құрамдас бөліктері болғандықтан, бұлардың ішінде, мысалға, басқару жүйесімен, енді осы топтың ішіндегі тұлғалар мен таптар мынау қоғамды не қылып жатыр? Басқарып жатыр. Элиталық тап қай жерде шоғырланған? Элитаға біз не деп айттық? Элита мен контр элита арасындағы ең негізгі айырмашылық не? Жақсы, өте дұрыс. Қандай билікке ұмтылушылар? Контр элита? Мемлекеттік билікке. Енді тағы бір сұрақ туындауы мүмкін. Неге контр элита мемлекеттік билікке ұмтылады? Жақсы, қоғамға бүйтіп айтайық, қоғамды дамыту үшін, мысалы белгілі бір деңгейде қоғам дамыды, одан да ары қарай дамыту үшін не қылады? Мемлекеттік билікке ұмтылады. Не үшін? Қоғамды дамытып атқан мынау құрылымдардың ішінде ең негізгі, ең күшті құрылым қандай құрылым? Мемлекет. Саяси жүйенің мынау құрамдас бөліктердің ішінде біреуі мемлекетпен бақталаса ала ма? Бақталаса алмайды. Мемлекет мынау сыртқы қоршаған орта деп айтып атқан қоғамды қалай басқарады? Үш биліктің тармағы арқылы басқарады. Яғни биліктің үш тармағы бар. Ол мен қысқаша жазам. Атқарушы, заң шығарушы, сот билігі. Атқарушы дегеніміз ол үкімет басшысынан бастап министрлар, әкімдер бәрі қай биліктің қарамағында топтасқан? Атқарушы. Заң шығарушы ол парламент. Қазақстан Республикасында парламент қанша палатадан тұрады? 2. Қандай? Мәжіліс және Сенат. Қайсысы төменгі, қайсысы жоғары? Мәжіліс төменгі, Сенат жоғары. Демек, Сенатта, мәжілісте отырған депутаттарға қарағанда одан да ықпалды тұлғалар Сенатта отыр. Түсінікті ғой, Бірақ аса құрметті президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы осы 8 қыркүйек күні жолдау жасады. Жолдауды тыңдаған шығарсыңдар. Жолдауда ұсыныс айтты. Не деді? Қазақстан Республикасының парламенті алдағы уақытта референдум арқылы, яғни халықтың да ой пікірін алу арқылы бір палаталық парламентке өтуі қажет деп не қылды? Ұсынды. Бұл не деген сөз? Алдағы уақытта бізде заң шығарушы орган бірақ палатадан тұрады. Оны енді алдағы уақытта әрине басқару тұрғысынан оны қарастырады. Сот дегеніміз енді сот билігі. Солай емес пе? Бізде конституциялық сот бар. Бізде республикалық деңгейдегі соттар бар, аудандық соттар бар, қалалық соттар бар. Олардың бәрі неге кіреді? Сотқа кіреді. Бірақ мынаны жақсы түсініңдер. Мемлекеттік билікті зерттеуші ғұламалар, ғалымдар көбінесе сот билігін атқарушы мен заң шығарушы биліктен бөліп қарастырады. Неге? Өйткені сот билігі атқарушы және заң шығарушы билікте тәуелді емес, тәуелсіз құрылым болып есептелінеді. Сондықтан біз, мысалға қазіргі таңда элитаның саяси жүйе ішінде шоғырланған ең маңызды құрылымдарын зерттеген кезде біз нені түсінуіміз керек? Мынау билік тармақтары ішінде ең жоғары лауазымында отырған тұлғалар, олар не болып табылады? Элита болып табылады.
Демек, олардың саяси жүйе ішінде шоғырланған мемлекеттік басқару жүйесі ішінде қай жерде? Атқарушы, заң шығарушы, сот. Түсінікті ғой, ә? Енді контур элиталар. Контур элиталар алдағы уақытта осы атқарушы, заң шығарушы, сот, билік тармақтарында отырған тұлғаларды ауыстыратын ықпалды тұлғалар болып табылады. Мысалға, қазіргі таңда делік мәжілісте бір депутат, біз оны саясат тұрғысынан зерттеген кезде элиталық тұрғыдан зерттейміз, бірақ алдағы уақытта сайлау болып, ол өзгерсе, контур элита оның орнына не болып табылады? Элита болып келеді, ол элита контур элитаның орнына не қылуы мүмкін? Түсуі мүмкін. Сондықтан контур элита билікке ұмтылу үшін саяси жүйе ішінде шоғырланған ең негізгі құрамдас бөлігіне СП, саяси партиялар. Мысалға, делік, жерде сіз енді осы арамыздағы бір тұлға қоғам ішінде өте танымал ықпалғы тұлғаға айналды, делік. Бұл ықпалды тұлға уақыт өте неге ұмтылғысы келіп жатыр? Мемлекеттік билікке. Өрнейін депутат болғысы келіп жатыр. Депутат болу үшін ол тұлға не қылу керек? Мынау саяси жүйенің ішінде енді тікелей мемлекеттік басқару несіне кіре алмайды, солай емес па? Ол не қылады? Саяси партияға мүше болады, немесе саяси партияны құрады. Саяси партияның басқа да саяси жүйенің құрамдас бөлігінен ең негізгі айырмашылығы оның мемлекеттік билікке ұмтылу мақсаты болады. Кез келген саяси партия. Сондықтан контур элита көбінесе қайда шоғырланады? Саяси партияларда. Одан бөлек біз сабақта тағы бір мәселені айттық сендермен. Контур элитаға қоса қоғам ішінде антиэлита. Жақсы. Бүйтіп айтайық. Антиэлита. Антиэлитаның шоғырланған орталығы қай жерде? Мысалы, антиэлита мен контур элита арасындағы ең негізгі айырмашылық не? Антиэлиталар қоғам ішінде белгілі бір танымал тұлғалар, ықпалды тұлғалар болады, бірақ бұлар мемлекеттік билікке ұмтылмайды. Мемлекеттік билік дегеніміз не? Мысалға, депутат болуға ұмтылмайды. Мысалға, министр болуға ұмтылмайды. Әкім болуға ұмтылмайды. Бірақ олар қоғам ішінде қаржы тұрғысынан, ықпал тұрғысынан өте танымал тұлғалар. Енді мысалға, бұл тек қана қаржы тұрғысынан емес, қоғам ішінде кейбір тұлғалар болады, ғылым тұрғысынан, өнер тұрғысынан өте танымал тұлғалар болады. Ол тұлғаларда мысалға мемлекеттік билікке ұмтылмайды, бірақ мемлекеттік билікті, яғни қолда ұстаушы, басқарушы топқа ықпал еткісі келеді. Ондай тұлғалар көбінесе саяси жүйе ішінде ненің қандай құрамдас бөлікте шоғырланады? Қоғамдық бірлестік. Қоғамдық бірлестік пен саяси партия арасындағы бұл енді қоғамдық бірлестік болуы мүмкін, немесе қоғамдық қозғалыс болуы мүмкін. Қоғамдағы қозғалыс, қоғамдық бірлестік пен саяси партиялар арасындағы ең негізгі айырмашылық бұл саяси жүйенің ішінде топтасқан, көбінесе антиэлиталар топтасады, олар мемлекеттік билікке ұмтылмайды. Мемлекеттік билікке ұмтылу үшін олар қоғамдық бірлестік немесе қоғамдық қозғалыстан қайда мүше болу керек? Саяси партиялар. Түсінікті ме? Демек, мемлекеттік билік тармағында элиталар шоғырланған, саяси партияларда көбінесе контрэлиталар, антиэлиталар қайда? Қоғамдық бірлестіктерге. Мынаны айта кету керек. Қаржы топтары да саяси жүйенің ең маңызды құрамдас бөлігі. Неге? Өйткені саяси партия құру үшін не керек? Қаржы керек. Бұл не деген сөз? Саяси партияны құрғысы деген белгілі бір топ қаржы топтарымен не қылу керек? Бірігу керек. Түсінесіңдер ме? Қоғамдық бірлестікті күшейту үшін не керек? Қаржы керек.
олар да бірігеді. Бұл не деген сөз? Қоғамның ішінде саяси партияларға, қоғамдық бірлестіктерге тікелей болмаса да жанама түрде ықпал етуші белгілі бір топ бар. Ол топты біз не дейміз? Қаржы топтары дейміз. Бұл қаржы топтары негізі екіге бөлінеді. БЖ дегеніміз билікті жақтаушы қаржы топтары. Билікті жақтаушы қаржы топтары көбінесе кімдермен бірігеді? Элиталармен қолма-қол жұмыс істейді. Екіншісі оппозициялық қаржы топтары болады. Оппозициялық қаржы топтары, мысалға, мемлекетті басқарып отқан элиталардың ұстанған қаржыға, экономикаға байланысты ұстанған саясатынан қанағаттанбайтын тұлғалар. Олар не дейміз біз? Оппозициялық қаржы топтары. Вот, мысалға, жаңа бір партия құрылды, және ол партия мемлекеттік билікке ұмтылып жатыр. Ол қай қаржы топтарымен бірігеді? Оппозициялық. Оппозициялық, мысалға, қаржы топтарымен бірігу арқылы оларға қаржы қамтамасыз етеді. Екеуінің мүддесі үйлесу арқылы бұл партияны қайда шығарады? Мемлекеттік билікке шығарады. Мемлекеттік билікке шығарғаннан кейін әрине не жерде орналасқан элитаны не қылады? Ауыстырады. Ауыстыру арқылы мынау жүйені не қылады? Өзгертеді. Вот саяси жүйе үстіп өзгеріп отырады. Бірақ мынаны айту керек. Саяси жүйе үстіп өзгеріп отқан кезде бұл саяси жүйе өзінің тұрақтылығын сақтау үшін кімнің қолдауы қажет? Қоғамның қолдауы қажет. Сондықтан бұл саяси жүйедегі топтасқан элита мен контур элита кімнің қолдауы үшін күреседі? Қоғамның. Осы саяси жүйенің ішінде кім қоғамның мүддесін көбірек ескеріп, қоғамның мүддесін қанағаттандыратын болса, сайлау кезінде сол саяси жүйенің ішінде не болып шығады? Жеңіп шығады. Сол билікке келеді, сол жүйені өзгертеді. Құрметті студенттер. Құрметті студенттер, бүгінгі сабағымыз біз осымен қысқаша аяқтаймыз. Дэвид Истонды негізге алдық. Сыртқы саясатта Ганс Моргентау туралы кішігірім айттық. Бұдан кейінгі сабақта біз ары қарай жалғастыратын боламыз. Бірақ біздің сабағымыздың барлығы саясат немен тығыз байланысты? Басқару, билік, элита, контрэлита. Антиэлита мемлекеттік билікке ұмтылмаған үшін біз оларды қазірше қатыстырмаймыз. Тақырыбымыз бүгін біз сабағымызда саяси жүйені өттік. Саяси жүйенің ішінде біз Дэвид Истон деген ғалымды негізге алдық. Ішкі және бұл саяси жүйенің ішкі құрылымы және сыртқы құрылымын қысқаша түсіндірдік. Элитаның шоғырланған саяси жүйе ішіндегі құрылымды айттық, антиэлитаны айттық. Жалпылама билік үшін күрес қайда жүзеге асып жатыр? Саяси жүйе үшін. Қоғамнан ең көп қолдау алған саяси жүйені өзгерту құқына иеленеді. Ол сайлау арқылы жүзеге асады. Сондықтан, құрметті студенттер, бұл тақырыпқа байланысты сендерге қосымша мен ғылыми еңбектер жіберетін болам. Бүгінгі сабақпен ұштастыра отырып, өздерің бұған қатысты қосымша үй тапсырмасын орындайтын боласыңдар. Жақсы, рахмет.